Ал дәл қазіргі уақыттағы еліміздегі жағдай бойынша соңғы ақпаратқа тоқталса, коронавирус жұқтыру мүмкін деген 41 адамға сараптама жүргізіліп жатыр. Мамандардың айтуынша, қызу көтерілген 66 адам оқшауланды, оның 25-і үйіне шығарылды. Әзірге барлығына жедел респираторлық вирусты инфекция диагнозы қойылған. Коронавирус белгілері де тура осы тұмауға ұқсас. Сол себепті денсаулығында күмәнді белгісі барлар жіті тексеріледі. Ал еліміздің бас инфекционисі тұрғындардың өздеріне өте сақ болуға шақырды. Адамдар көп жиналған жерге керексіз болса бару қажет емес. Егер де ондай жерге бара қалатындай болсаңыз, ауыздарыңызда бетперде болу керек. Қолыңызды жақсылап сабынмен жуыңыздар. Жеген тағамдарыңыз ет тағамы болса, оны қайнатып пісіріп жеу керек. Жеміс жидек дейміз ғой. Оны жейтіндей болсаңыздар, қайнаған ыстық сумен жуыңыз.